Алло, мам, қалайсыз? Үйдесіз бе? Күтіңіз, мен сізге бір жақсы жаңалығым бар. Мен саған қанша рет айттым. Топырлатып туа беретін орта ғасырда емессің. Қазір бір-екі баланың заманы. Өзіңді өзің күтпейсің бе? Көшеде қалай жүрсің мына түріңмен? Бала деп түрін қараш. Тіпті болмыжда қарамайды саған. Болмыждыға айтым өзім күйім тұрғанда. Қатырасың, мам. Тумайсың. Мен тыңдасаң тумайсың. Бала туатың бар. Онда немене оқыдың? Мен сен немене салпетек қатын болсын деп тәрбиелеп едім? Бейбіт көп балалы отбасын армандайды. Бейбіт. Сол неме өзі. Ана бір баласын асырап алсын шәуел. Өзіңнің қаның аз, бүйрегің дімказ. Еркекке салсаң 40 қатын ел ұлға тоймайды. Оттай бермес. Жап-жас болып, шал болып қалған не пәле осы сенің бай. Осы сендер жас болып қыдырасыңдар ма? Қыдырмағанда. Қайдан? Қашан барсаң еңкейіп тоңқайып жатқан ана молда күйеу. Бір қыдырып, тойлағандарыңда көрмейміз осы. Жас болған соң қатарларынан қалмай жүрмейсіңдер ме? Мам, арақшы бір ресторан аралауды айтып отырсыз ба? Бейбіт арақ ішпейді. Қайта маған жақсы емес пе? Тойып алып, мен тепкілеп жатса оның несі өмір? Әй, сен қыз менімен салғаласу үшін келдің бе? Кеше туа салып енді маған ақыл үйреткің келе ме сенің? Мам, ашуланбаңызшы. Ауырып қаласыз. Ит емессің ғой жолда күшіктей береді. Фигураң сақтамайсың ба? Еркекке салсаң жолда тудырып, салпетек қатын болғанда тастайды да кетеді. Көше толы қылмыңдаған жас қыздар. Сенің отырсың мынау жасыңа жетпей апа бол. Қайдағын айтпаңыз. Бейбіт мені тастамайды. Ертең барып, гинекологпен сөйлесем. Мүмкін срогы да асып кеткен шығар. Ана Гүлназдың енесі гинеколог. Өзім бәрін келістіріп берем. Сосын ана Епонайды алдыртыңдар ауылда. Кемпірдің тәрбиесінде ауыл байске болып кетеді. Әзірге сендерге бір бала да жетеді. Бейбіт, түсінші. Түсіне алмайым. Мамам да қарсы болып отыр. Мамаң не қатысы бар? Біздің отбасымызға не үшін араласады? Енді ол менің мамам ғой. Сенің мамаң. Сенің мамаң, сенің балаңды өлтіргісі келіп тұр ма сонда? Қайдағыны айтпашы. Ол әлі бала емес қой.
2 апта болған. Неге бола емес? Сен шынымен қатты кетейін дедің ғой, әлде 2 баланы көп көріп тұрсың ба? Еп-оңай онсыз да апасымен бала бағып қиналып жатқан жоқсың. Еп-оңайды өзіміз қолға аламыз. Ауыл Баскеге кететін болды әбден. Не деп тұрсың, болды, қысқарт. Мен жұмыссыз отырғалы 2 жыл болды. Не үшін оқу оқыдың? Не үшін 4 жыл білім алдың? Диплом жатыр әне шаң басып. Саған бәрібір. Бүгін тудырып, ертең салп ете қатын болғанда тастайсың да кетесің. Қысқартсаң, өзің қысқарт. Сен жайшылық па, я? Жайшылық емес. Еркекке бәрібір. 40 қатын болса да тоймайсыңдар сендер. Ал мен болсам жылда бала туым керек екен. Фитнеске де жазылмай отырмын. Сонда менің жеке өмірім жоқ па? Сонда мен адам емеспін бе? Болды. Ертең барып гинекологпен кездесем. Осыдан сөйтіп көр. Көресің не болады. Дұрыс. Бірінші баланы туғаныңызға әлі 2 жыл толмапты. Бала туа беруге болмайды қазір. Экология, все такое өзіңіз білесіз. Денсаулыққа күтім керек. Дұрыс шешім қабылдап отырсыз. Мына қағазды толтыра беріңіз. Жайланып отырып, мен дайындалып келейін. Енді фитнеске қатыс. Фигураңды сақта.
Дипломыңның шаңын сүртуді ұмытпа. Елімізде жасалатын жасанды түсік саны жылдан жылға өсіп барады. Жалпы бұндай оқиғаның 23%-ы суық жүрістің салдарынан болып отыр дейді мамандар. Қала берді жасанды түсік жасату отбасылық келіншектердің арасында да жиілеп барады. Медицина өкілдері бұл факторға себеп болатын бірқатар әлеуметтік және психологиялық жайттарды алға тартып отыр. Сауалнамаға қатысқан қыз келіншектердің 60%-ы жасанды түсікке себеп болатын нәрсе отбасыдағы әлеуметтік деңгейдің төмендігі деп отыр. Өткен айда Астанада қазақтар, қайдағы әлеуметтік жағдай? Әр баланың өз несібесі бар емес пе?